Сәлем достар, біздер бүгін өз ас үйімізден үнемі табылатын заттардан өте жұмсақ печенье дайындайтын боламыз. Ол үшін бізге бір жұмыртқа, шекер, шемішкі май, яғни подсолнечное масло, шымшым тұз, ванилин, разрыхитель теста және ұн қажет болады. Алдымен ыдысқа бір жұмыртқаны салып, жақсылап араластырамыз. Оның үстіне шымшым тұз себелейміз және шекер саламыз. Шекер бізде ас қасықпен 4 ас қасық саламыз. Шекер мен жұмыртқаны осылай видеодағыдай жақсылап араластырып аламыз. Яғни шекеріміз кішкене еру керек. Енді осының үстіне үлкен ас қасықпен 6 ас қасық шемішкі майды құямыз. Араластырамыз. Енді ванилин болмаса ванильный сахар қосуға болады. Өздеріңізде қайсысы табылады, соны қоссаңыздар болады. Мен ванилин қостым. Барлық ингредиенттердің мөлшері төменгі описанияда көрсетілді. Енді 8 ас қасықты толтырып, осылай ыдысқа салып аламыз да, үстіне разрыхительді қосып, ұн мен разрыхительді араластырып, осы дайын сұйықтықтың үстіне құямыз. Салып, осылай жаймендеп, аз-аздан отыра араластырып отырамыз. Жаймендеп, осылай қолмен араластырамыз. Ұнды осылай аз-аздан қосып, жақсылап жұмсақ қамыр илейтін боламыз. Міне, көріп тұрғандарыңыздай өте жұмсақ қамыр дайын болды менде. Енді дайын қамырымызды осылай тең бірнеше бөліктерге бөлеміз. Әр бөлікті осылай дөңгелетіп, мықты жұқа қылмай, кішкентай ғана шариктер жасайтын боламыз. Енді әрбір дайын бөліктерді осылай форманың үстіне пергамент қағазын жайып, дөңгелектерді осылай орналастырамыз. Әрбір бөліктің үстін, яғни печеньелердің үстін осылай шанышқының көмегімен жасап шығамыз. Менде 20 шақты печеньеді шықты. Енді осы печеньелерді қызып тұрған пеште 10-15 минут бойы пісіреміз. Міне, бізде осындай печеньелер дайын болды. Осылай үстін сахарный пудраның көмегімен әсемдесеңіздер болады.